Таңығандай, дейсің бе таңығандай, тұрдың бәлде ұйқыңды қандыра алмай. Аспаннан күнің саған күлім дейді, жаңа таңда біздермен қарсы алғандай. Ассаламу алейкум, қазақ елі, армысыз ардақтағайын, қымбатты ақтөбеліктер, эфирде әдеттегідей жаңа таң бағдарламасы. Таңмен таласа оянып, ырзық несібеге кенелген көрермендерімізге күніңіз мәнді өтсін деген тілектеміз. Ерте тұрып жаңа таң бағдарламасын көру бұл бүгінгі күніңіздің сәтті бастамасы екені сөзсіз. Ал енді дәл қазір біз күніңіздің одан әрі сәтті болу үшін не істеу керектігі туралы ақпаратпен бөлісетін боламыз. Адам өмірінің шамамен 20,000 сағаты таңғы уақыты екен. Дәл осы уақыты біз бос өткіземіз. Әр таңда қанша пайда бар екенін білмей жатамыз. Соны түзету үшін біраз сіздермен кеңестермен бөлсек. Егер миымыз таңда серпінді жұмыс жасайды деп ойласақ, ауыр істерді неге таңертең орындамасқа, мысалы, таусылмайтын қоңырауларға, әлеуметтік желіде жазылған пікірлерге біз түстен кейінде жауап беруге үлгереміз. Бірақ қазіргі таңда шыны керек таңертең тұра салысымен осы ұялы телефонды тексеруге біз асықпыз. Тіпті жаттығу залына баруды да кешке қалдырған жөн. Иә, ертеңгі күннің ауыр болатынын білсеңіз, бүгін 15-20 минутыңызды ертең атқарылуы керек іске арнаңыз. Одан ешқашан шаршап қалмайсыз, ұйықтар алдында киімдеріңізді үтіктеп, таңда не жейтініңізді дайындап қойсаңыз, таңертеңгі біраз уақыт үнемдейсіз. Таңғы ас бұл күннің бастауы, сол себепті қара су болса да ішіңіз. Алдыңыздағы таңғы ас көп болса, өзіңізбен бірге ала кетіңіз. Жалпы енді таң ата асқазанға салмақ түсіруге болмайды, сол себепті көп тамақ ішпеуге тырысыңыз. Ал ең дұрысы ұйқыңызды ашатын, бойыңызға сергектік беретін, денеңізге жан жүгіртетін дәмді әрі сүйікті бетаны таңдаңыз. Күніңіздің сәтті өтуіне бірден бір септігін тигізетіні хақ. Иә, бар болғаны осы, жақындарыңызға жылылық сыйлап, өзіңізге жақсы көңіл күй қалыптастырыңыз. Бета Кефьюжн көкшаймен бірге сымбатты бола түсіңіз. Көкшайдың арықтауға көмектесетіндігі дәлелденген. Әр таң сайын бір-екі шыны көкшай ішсеңіз, жылдам әдемілене түсесіз. Тәтті, пайдалы, жеңіл. Бета Кефьюжн көкшайы – сымбаттылықтың сыры. Әр күніңіз жағымды жаңалықтарға толы болғай деген тілекпен бүгінгі күннің басты жаңалығымен бөлсек. Иә, ал қандай жаңалық екенін әуезді әнге кезек берген соң білетін боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қызықтың бәрі алда. Қайдар,
жоқ, бәк сезімнен белгі қайтарып бер оны өзімменді. Естілсін жаңа таңның шаттығына, таңның да осы емес пе тәттілігі. Көрермен күндеріңіз сәтті өтсін, дәл бүгін бейсенбінің сәтті күні. Яхнет, осы Германиядағы Потсдам институтының зерттеушілері 30 жылда 4 миллиардтан астам адамда артық салмақ пайда болуы мүмкін екенін және олардың 1,5 миллиарды семіздікке ұшырайды деген болжам жасаған болатын. Енді ғалымдар денсаулық сақтау саласында дағдарыс болатынын ескертті және бұл алғашқы зерттеу екенін де айтты. Ғалымдардың пікірінше ғасырдың ортасына қарай азық-түлікке әлемдік сұраныс 50%-ға дейін артады екен. Айтпақшы Шынар, бүгін 26 қараша семіздікке қарсы күн екен. Миллиардтан астам адамда артық салмақ пайда болады дедің. Енді бұл көрсеткішке келе жатқанда шығарымыз расымен. Өйткені қазірде жастар ғана емес, үлкен жастағы адамдар фастфуд біз білетін түрлі зиянды тағамдарды жеуге құмар келіп жатады. Иә, көбіне біз фастфудқа достарымызбен жиналған уақытта тапсырыс беріп жатамыз, бірақ пайдалы тағамдарға да тапсырыс беруге болатынын есімізден шығарамыз. Жатамыз. Енді осы орайда бір пайдалы ақпаратпен бөлісе кетсек. Унидостан тағам тапсырыс берсеңіз, автокөлік, Мысырға жолдама, сонымен қатар 12-ші iPhone ұтып алуға мүмкіндік бар екен. Олар сондай-ақ әр апта сайын Apple Watch, AirPods және басқа да ақшалай сыйлықтар ойнатады. Ұтыс ойына кеше, яғни 25-ші қараша күні бастау алды, байқау шарттары өте оңай. Ең бірінші сіз unidos.kz Instagram парақшасына тіркелу керексіз, одан кейін 7000 теңгеге тапсырыс жасау керек, қатысушы нөмерін алып, оны сақтап қой керек, бар болғаны осы. Баса сыйлықтың ұтыс ойына бірінші наурыз күні өтетін болады, ендеше баршаңызға сәттілік тілейміз. Бірақ енді үйге тапсырыс беріп, жиюді әдетке айналдырмаңыз, егер дене бітіміңіздің әдемі болғанын қаласаңыз, өзіңізге және өзгеге ұнағыңыз келсе, өзіңізді қолыңызға алыңыз, күніңізді таңғы жаттығудан бастап, салауатты өмір салтын ұстаныңыз. Ал дәл қазір осы 26 қарашада тағы қандай атаулы күндер бар екенін келесі сюжеттен көрейік. Бүгін әлем жұрты халықаралық ақпарат күнін атап өтеді. Қолында ақпараты бар адам әлемді басқарады. Бұл дана сөздерді танымал магнат Натан Ротшильд айтқанды. Оның астарында үлкен мән жатыр. Мұнымен ешкім таласпайтыны сөзсіз. Расымен де, тиімді ақпараттың арқасында соғысты тоқтатып, табиғи апатқа дайындалып, ірі жол апатының алдын алуға болады. Бұл күн күнтізбеге алғаш 1994 жылы енгізілді. Сондай-ақ бүгін халықаралық етікшілер күні. Етікші мамандығы көне кәсіптің бірі. Оның тамыры жоғары палеолит дәуірінен бастау алады. Бұл өнер тарихшылары осылай дейді. Қазір етікшілердің қызметіне көп жүгінбесек те, өткен ғасырларда бұл мамандыққа деген сұраныс өте жоғары болған. Етікшілер демекші тарихта аяқ киім киюдің де өзіндік ерекшеліктері болған екен. Мысалы, ежелгі римдіктер үшін етікшілер ақсүйектер мен философтар үшін арнайы аяқ киім тіккен. Оларды қарапайым халықтың киюіне тыйым салған. Ал Англияда етікшілер арнайы өлшем бойынша аяқ киім тіккен. Мәселен, жоғары тап өкілдеріне арналған аяқ киім өлшемі, яғни ақсүйектер ұзындығы 24 дюйм болатын етік кисе, орташа тап өкілдері 12 дюймдік, ал қарапайым халық 16 дюймдік аяқ киімдер киген. Семіздікке қарсы күн де бүгін. Бұл күнді Үндістанда және араб мемлекеттері елдерінің денсаулық сақтау ұйымдары белгіледі және халықты семіздікті ұлт саулығына төнген қауіптердің бірі ретінде хабардар етуге арналды. Америкада атап өтілетін алғыс айту күні қараша айының 4-ші бейсенбісінде тойланады. Американдықтар үшін бұл мейрам өте маңызды. Голливудтық кино немесе сериалдарда алғыс айту мейрамына қатысты жақындарына және жаратушыға алғыс айту қойылымдары өте жиі кездеседі. Алғыс айту күні 1789 жылы ұлттық мейрам болып енгізілді. Бұл жылдары ақш мемлекеті ресми түрде құрылды.
ал жаңа құрылған әр мемлекет үшін өз төл мерекесі қажет. Мейрамның күндері елдің президенттері Джордж Вашингтон, Авраам Линкольн, Франклин Рузвельттермен бірнеше рет өзгертілді. Американдықтар бұл күнді отбасымен бірге қарсы алады. 26 қарашада Абхазия Конституция күнін атап өтеді. Бұл ел аумағында түрлі мәдени, ағартушылық шаралар өткізілетін мереке және демалыс күні болып есептелінеді. 1994 жылы 26 қарашада өзін-өзі жариялаған Абхазия Республикасының жоғары кеңесі егемен, демократиялық, құқықтық мемлекет Абхазия Республикасының конституциясын қабылдады. Сол күні елдің жоғары заң шығарушы органының депутаттары тұңғыш президенті, бұрын елдің жоғары кеңесінің төрағасы болған Владислав Ардзинбаны сайлады. Абхазияның конституциясы сыртқы қауіпі бар қирау мен кедейлік жағдайында қабылданды. 1999 жылы 3 қазанда ол жалпы халықтық дауыс беру арқылы бекітілді. Кейіннен ел конституциясына екі рет 2004 жылы және 2016 жылдары өзгерістер енгізілді. Моңғол Республикасының мемлекеттік мейрамы республиканың құрылған күні де бүгін аталып өтіледі. 1924 жылы 26 қарашада Моңғолияның тәуелсіз және егемен мемлекет ретінде Моңғол Халық Республикасы атауымен жариялануына және конституциясы қабылдануына орай аталып өтіледі. Қазақстан Республикасы мен Моңғол Республикасы арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы 22 қаңтарда орнатылды. Қымбат көрермен, өздеріңізге қайта оралдық. Бүгін сюжеттер көргеніміздей дүниежүзілік ақпараттар күні. Ендеше осы мерекеге орай сіздерді бүгінгі эфирде пайдалық керек ақпар айтатын көрсететін боламыз. Ақпараттық салаға қатысы бар барша маман иелерін атаулы мерекелермен құттықтаймыз. Ақпарат адам өмірінде маңызды рөл атқарады. 20-шы ғасырдың ортасынан бастап ғылым мен техниканың қарқынды дамуына байланысты ақпарат та адам өмірінде кең етек ала бастады. Сонымен қатар қазіргі таңда интернеттің жоғары деңгейде дамуы және ақпараттық технологияға сұраныстың көбеюі әлем елдеріне ақпарат саласының қажет екенін дәлелдеп отыр. Қазіргі кезде біздің қоғамымыз енді дамудың жаңа кезеңіне көшіп келеді. Бұл кезең ақпараттық кезең, яғни компьютерлік техника мен оған байланысты ақпараттық коммуникациялық технологиялар барлық сала қызметіне кірігіп, оның табиғи ортасына айналып отыр. Біздің дәуірде ақпараттық технологиялар адамның және ғылыми ойлаудың басқа салаларына қарағанда тезірек дамып келеді. Көп адамдар үшін олар өмірдің таптырмас бөлігіне айналып үлгерді. Онсыз әлем құлдырай бастайтындай. Қазірдің өзінде интернет жоқ, жерге бару ойымызға тіптен келмейді. Себебі күнімізді ғаламторсыз елестету тіптен мүмкін емес. Осы ғалымдардың айтуынша, білезік компьютері жарық көруі мүмкін. Қағыс естімедіңіздер, компьютерді біз қолымызға тағып жүру мүмкін болмақ екен. Бұл кәдімгі компьютердің барлық функциялар мен мүмкіндіктерін біріктіретін білезік. Процессоры, экраны, тіпті пернетақтасы болады екен. Өте бір таңғаларлық технология. Сен айтып отырған, YouTube желісінен көрген болатын, сағат сияқты тағылатын ба? LED экран сияқты шығады. Оны YouTube каналынан көріп жаттым. Ақпараттық технологиялардан бұрын газет журналдар, кітаптар, радио мен теледидардан қабылданатын ақпарат саны шексіз. Бірақ шыны керек, бүгінде осы айтылған ақпарат көздерінің қабырғасы қайысып қалды. Оның рас, өзімен толықтай келісемін. Мысалы, қазіргі таңда газет оқитындар тек 50 жастан асқандар, немесе бір ерекше қызығушылығы бар адамдар болмаса, жаппай оқу үдерісі жоқ секілді. Оның орнын енді шыны керек әлеуметтік желі басты. Себебі аптасына айына шығатын газеттердің беретін ақпаратын күн сайын, сағат сайын жаңалап отыратын осы жылдам желі жеңіп кетті. Технологияның дамыған заманында адамдардың бір жапырақ қағаз болса да руханиятын сақтап қалу үшін газет журналдар, кітаптардың көзіне зәруіміз. Ескіліктің желін есіп, қағаздың құнын көрсету арқылы адамдардың робот болып кетуінен сақтайды. Мұхтар Шаханов айтқандай, компьютер басты жарты адамдар болудан арланыз. Тегінде Ахмет Байтұрсынұлы айтып кеткен сөзді ескерсек, газет бұл халықтың көзі, құлағы, һәм тілі. Ендеше ол халықпен бірге болуға тиіс. Жұртшылыққа ақпарат беруші, елдің сауатын ашушы құрал. Бүгінде енді қазақ әдебиеті, ана тілі, жас алаш сынды танымдық ақпараттық көз қарасы бар рухани газеттермен қатар Егемен Қазақстан, Айқын және басқа да өңірлік ақпарат беруші газеттер бар.
ендеше тарихқа көз жүгіртсек, дәл осы күні 1916 жылы қазақ баспасөзі тарихында өзіндік орны бар Алаш газетінің алғашқы саны жарық көрді. Алаш газеті Ташкент қаласында аптасына бір рет шыққан. Алаш газетінің алғашқы санында Ресей қарамағындағы елдердің бірі болу үшін қазақ халқының шешетін мәселелері, әйел мәселесі, елдің халін түзету сияқты тақырыптар жазған екен. Жалпы енді газет бұл сауаттылық пен эстетиканың жаршысы. Тіпті кез келген журналистің ең бірінші біліктілігін арттыру үшін осы газеттен, журналдан бастау алу керек. Тегінде Қытайда мысалға оқушыларға қаламмен жазғызбайтын себебі бұл жазуды бұзады деген пікір қалыптасқан. Оның орнына сиялы қаламмен жазуға үгіттейтін. Сол секілді қалам мен сиялы қаламның айырмасы бар. Біреуі мысалға дайын өнім, екіншісі еңбек. Себебі сияға малып, мәнерлеп жазудың өзі бір тәрбие. Осы тұрғыдан келгенде газеттің бәсі басым екенін айту керек. Газет болсын, теледидар болсын, әлеуметтік желі болсын, адам баласы үшін бұлар таптырмас ақпарат көзі. Кім ақпаратқа ие, сол әлемді басқарады. Ақпарат түрлері күннен күнге көбеюде. Біз әр қашан әзенсіз үстіндеміз. Соның арқасында көп заттан хабардармыз. Иә, мысалға көптеген тауар түрлерін, қызмет түрлерін біліп жатамыз. Мысалға Ахмет осы Nord класта еуропалық алдыңғы әйнектерді ауыстыратын болсаң, жоғары сапалы неміс үркіштері сыйға берілетін, мысалға сен естіп пе едің? Барлық. Көліңізге әйнек немесе автомобиль бөлшектерін қолжетімді бағамен алуды іздеп жүрсеңіз, Nord класқа келіңіз. Барлық әйнектерге кепілдік сертификаты беріледі. Олар дүйсенбі, жұма күндері 8:30, 17:00, сенбі 8:30, 15:00-ге дейін тек сіздер үшін қызмет етеді. Сондай ақ белгілі бір модельдерді ауыстыру кезінде Nord Class Ақтөбе компаниясының арнайы ұсынысы бар. Толық ақпарат алу үшін компания қызметкерлеріне хабарлассаң жеткілікті. Иә, сонымен қатар ақпарат құралдары арқылы біз өзімізге достар тауып жатамыз, тіпті кейде өмірлік жарларын да тауып жататын адамдар бар. Жалпы енді ақпараттың күннен күнге көбеюі бұл жақсы ма, қалай ойлайсың? Менің ойымша әрине жақсы. Иә, ендеше сәлден соң тағы біраз ақпаратпен тек біз емес, біздің студиямызға келген қонақтарымыз да бөлісетін болады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Осы орайда бағдарламамыздың бас демеушісі әдеттегідей KSM Group құрылыс холдингі сіздерге баспана хит бағдарламасын ұсынатынын айта кетейік. Егер өзіңізге жаңа пәтер алуды ойлап жүрсеңіз, сіз үшін бұл бағдарлама керемет мүмкіндік береді. Ал қатысу үшін сізге үш қана талапты орындау қажет. Ең бірінші, сіз Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз керек. Басқа ипотеканың жоқтығы ресми табыстарды растайтын құжат аталмыш бағдарламаны қолдануға рұқсат береді. Телефон номері 8747-207-0404. Иә, баспанаға қол жеткізіп, үйіңіздің ішін қалай ретке келтіруді ойлап жүрсеңіз, абажур дүкенінің есігі сіздер үшін әрдайым ашық. Түс қағаздар, үй жиһаздары, шам, камин секілді үйге қажетті заттарды іздеп жүрсеңіз, абажур дүкеніне келіңіз. Сол туралы сюжетке кезек берейік. Қайырлы таң достар, жаңа таң бағдарламасы жалғасады. Мен қазір жарық және интерьер салоны Абажурдамын. Бүгін сіздерге түс қағаздар туралы айтам. Қағаздардың итальяндық өндірушісі Бруно Зоф бұл жоғары сапа ерекше құрылысымен тамсандыратын, егжей-тегжейлі ойластырылған дизайн. Қолөнершілер әдемі реңктерді, сәнді мотивтер мен керемет текстураларды пайдалана отыра, сән салтанат пен ұстамдылықты үйлестіре алған. Егер сіз заманауи дизайнды ұстанатын болсаңыз, соңғы трендтерді бақылап, барлығының мінсіз болғанын қаласаңыз, бұл брендтің түс қағаздары сіздің көңіліңізден шығар анық. Ал мұндай түс қағаздарды жарық және интерьер салоны Абажурдан ала аласыз. Бұл түс қағаздарды жапсырмас бұрын қабырғалар алдын ала дайындықты қажет етпейді. Кішкентай жарықтарды, бүктемелерді, кедір бұтырды және басқа да кішкене беткі қауларды жасырады. Кептіруден кейін буындардағы түйіндер таралмайды. Сонымен қатар олар ылғалдылығы жоғары бөлмелерге бейімделген.
Бруно Зоф итальяндық фабрикасының Silver коллекциясы. Бұл күміс пен алтынның жарқыраумен толықтырылған әсем ою өрнек пен ерекше текстура. Дұрыс жасанды жарықтандыру мен жақсы табиғи жарықтың әсерінен түс қағаздар жарқырап, бөлмеге сиқырлы атмосфера сыйлайды. Олар заманауи интерьерге де, мысалы лофт немесе минималистік дизайнға және классикаға да үйлесімді. Коллекцияға қалалық тақырыптағы полотнолар, мәрмәр тәрізді керемет жабындар, дамаск үлгілері, қарапайым кенептер кіреді. Және міндетті түрде күміс пен алтын қосылған ақшылдау, көк, қоңыр, қара, сұр реңктері бар. Мұнда ашық түстердің жоқтығына қарамастан, бұл түс қағаздар кез келген бөлмеге жарқын, ерекше атмосфера сыйлайды. Мен мұнда түс қағаздардың көптеген түрлері мен фактуралары барын көріп отырмын. Сіз мұнда қалағаныңызды таңдап, үйіңізге ерекше қайталанбас интерьер орната аласыз. Бруно Зоф түс қағазы сіздің бөлмеңіздегі басты акцент бола алады. Түс қағаздың динамикалық дизайны қабырғалардағы кішігірім кемшіліктерді жасыруға көмектеседі. Бруно Зоф классиканы жақсы көретіндерге сәйкес келеді. Ол үйесінің мінезін болмысын ашып, тұрақтылық пен дәстүрлерді ұстанатынын көрсетеді. Жақсы дүниелер қазірдің өзінде ойлап табылған, оны шебер пайдалану маңызды. Қонақ бөлмесінде бұл түс қағаздарды қолдану дұрыс шешім, өйткені олар жайлы және жайбарақат атмосфера орнатады. Жарық және интерьер салоны абажорда сізге осы түс қағаздар туралы толық ақпарат береді. Жаңатан өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады, ал мен әр үйге жайлылық пен жылылық тілеймін. Бетаки Фьюжн көкшаймен бірге сымбатты бола түсіңіз. Көкшайдың арықтауға көмектесетіндігі дәлелденген. Әр таң сайын 1-2 шыны көкшай ішсеңіз, жылдам әдемілене түсесіз. Тәтті, пайдалы, жеңіл. Бетаки Фьюжн көкшайы – сымбаттылықтың сыры. Жарнамадан қайта оралдық. Ақтөбеліктерге ассалаумағалейкум, армысыз қымбатты ағайын. Біздің қонақжай студиямызға тағда мейманымыз келіп жетті. Сіздерге таныстырып өтейін. Сәуле Хамидолла, азаматтарға арналған үкімет Ақтөбе облыс бойынша баспасөз филиалының қызметкері. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Ұйқыдан қалай ояндыңыз? Өте жақсы. Жақсы көңіл күйде келіп отырмын. Керемет. Күндеріңіз сәтті өтсін дейміз сіздерге. Рахмет. Рахмет. Енді алғашқы сұрағымызға көшсек. Бүгін қазіргі таңда осы электронды қызмет көрсетудің Ақтөбедегі жағдайы туралы айта кетсеңіз, осыған толығырақ тоқталсаңыз. Қазіргі таңда Ақтөбе облысының осы мемлекеттік реестрдағы жалпы 698 мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Оның 649-ы бізде электронды форматта, яғни азаматтарға арналған үкімет порталынан сіз онлайн түрде қарап, өзіңізге керек мәліметтің барлығын содан ала аласыз. Яғни 85.5% қазір бізде барлық электрондық нұсқада берілген. Қазіргі Ақтөбе облысының жұртшылығы осы ЕГОВ порталымен деп айтайық, жақсы өте қарқынды жұмыс жасайды. Тек үлкен егде жастағы кісілер болмаса, оларға бізге льготное окно, яғни жеңілдетілген бөлім ашық. Сол жерге келіп, өзіне керек барлық сұрақтарын қойып, өзінің қызметтерін ала алады. Ал бұлай барлығы бізде Ақтөбе жұртшылығы біздің қалайты болады. Жақсы жаңалыққа бейімделген жұртшылық болғандықтан барлығын онлайн түрде біздің азаматтарға арналған үкіметке келмей-ақ үйінде отырып тапсырыс беріп жатыр. Түсінікті. Жалпы әлеуметтік желілерден ұзын сонар кезекке жалпы шағымданғандар көп болады, иә, әрине. Осы қазіргі ахуал қалай? Қазіргі ахуал өте жақсы, себебі
бұрын пандемиядан кейін барлығымызды білеміз, тек қана біздің корпорацияда емес, барлық жерлерде көптеген айқай-шу, ұзын сонар өзіміздің кезектерге айтылған шағымдар өте көп болды. Қазір барлығы бронмен де, яғни бронсыз да қабылданылады. Өзіңіздің керек барлық құжаттарыңызды осы азаматтарға арналған үкіметке келіп ақ жасауға болады. Яғни қазіргі таңда онда ешқандай ұзын сонар ескерткіш кезек туралы ешқандай жағымсыз пікірлер естіп жатқан жоқпыз. Керемет. Енді электрондық цифрлық қолтаңбаға тоқталсақ, жалпы оны жаңарту үшін не істеу керек? Электрондық цифрлық қолтаңба мерзімі бір жылға ғана жетеді. Яғни бір жылдан кейін сіз өзіңіз үйден ЕГОВ порталы арқылы үйіңізде веб-камера болатын болса, өзіңіз 5 минуттың ішінде ешқандай қиындықсыз өзіңіз жаңарта аласыз. Немесе біздің азаматтарға арналған үкіметке келіп, қайтадан мерзімін ұзартуға болады. Немесе сіздің нөміріңіз базада тіркеліп тұр, сондықтан ЕГОВ порталына кірген кезде одноразовый пароль деген болады, яғни бір рет телефон нөміріңізге келген кодпен кіріп, өзіңізге керек мәліметтердің барлығын толық ойланбай-ақ ала аласыздар. Түсінікті. Жалпы тағы да басқа қандай жаңалықтар бар? Қазіргі таңда біздің азаматтарға арналған үкіметте жаңалықтар өте көп. Соның ішінде айта кететін, егер сіз өзіңіз машинаңызға нөмір тапсырыс беретін болсаңыз, үйіңізге жеткізуге болады. Яғни бір жұмыс күнінде есептеледі, ол мемлекеттік өзінің яғни қойған ақшасы бар, 2200 теңге. Қандай мекен жай болса да ойланбай-ақ өзіңіздің үйіңізге тапсырыс беруге мүмкіндік ала аласыздар. Және де біз азаматтарға арналған үкімет, яғни біздің филиалға келген кезде бір нәрселерді ұмытып кететін жағдайлар болады. Соның ішінде сіз жеке куәлігіңізді ұмытып кететін болсаңыз, үйіңізге қайта барудың қажеті жоқ. Яғни бізде қазір ЕГОВ-тың ішінде цифрлы құжаттардың тізімі бар. Оның ішінде жеке куәлігіңізді, неке қию туралы куәлігі, және егер сіз үйленген болсаңыз, яғни балаларыңыздың барлық куәліктерінің барлығы электрондық нұсқада беріледі. Яғни сіз біздің филиалға келіп, маманға электрондық нұсқасын көрсететін болсаңыз, сізді қабылдай береді, ойланбай-ақ. Керемет. На автокөліктердің нөмірлеріне тапсырыс берген уақытта кімдер жеткізеді оны? Біздің өзіміздің қызметкерлеріміз, яғни мамандандырылған бөлім қызметкерлері жеткізеді. Өзіңіз сол жерде қолын қойып, барлығын тексеріп алуларыңызға болады. Және де қазіргі таңда бізде барлық облыс бойынша шара өтіп жатыр, бақытты клиент деген. Яғни біз осы қиын қыстау күнде, яғни осы пандемиядан кейінгі халықтың рухын көтеру, көңіл күйін көтеру мақсатында бақытты клиент шарасын бастадық. Яғни біздің азаматтарға арналған үкімет қай облысы болмасын, немесе біздің аудандардағы филиалға барсаңызда біздің қызметкерлеріміздің көңілдеріңізді көтеру мақсатында сыйлықтар сыйлап, өзіңізге құжатты тапсырған уақытта керемет көңіл күймен береді. Шаршап шықпайсың дейсіз ғой. Рахмет, таңға уақытта ұйқыңызды қиып келгеніңіз үшін мың алғыс. Көп рахмет. Ендеше, қымбат көрермен, сырлы сұхбатты өткіздік. Сіздерге ұнады деген ниеттеміз. Ендеше, бізде шағын ғана жарнама, арнада болыңыздар. Бетаки Фьюжн көкшаймен бірге сымбатты бола түсіңіз. Көкшайдың арықтауға көмектесетіндігі дәлелденген. Әр таң сайын бір-екі шыны көкшай ішсеңіз, жылдам әдемілене түсесіз. Тәтті, пайдалы, жеңіл. Бетаки Фьюжн көкшайы – сымбаттылықтың сыры.
Сүйікті көрермендерімізге тағы да қайырлы таң тілейміз. Шайдың кереметте хош иесі, жақсы көңілкі бүгінгі күніңіздің ойдағыдай өтуіне септігін тигізсін деген тілекпен бағдарламызды әрі қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, себебі дәл қазір бүгінгі эфиріміздің қонағы Ақтөбе медицина орталығы балалар стационары травматология бөлімінің меңгерушісі Махамбетов Қуантай Қапарұлымен қызықты сұхбат жүргізетін боламыз. Хош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Ал енді бірінші сұрағымызға көшетін болсақ, береке даму әлеуметтік экономикалық даму қоры жүзеге асырып жатқан мүмкіндігі шектеулі азаматтардың денсаулығын қорғау біреге әлеуметтік жобасы туралы толығырақ айта кетсеңіз, осы жобаның ерекшелігіне де тоқталсаңыз. Өзіңіз айтқан береке даму әлеуметтік экономикалық даму қоры, қоғамдық қоры Ақтөбе облысының денсаулық сақтау басқармасы мемлекеттік мекемесінің тапсырысы менен мүмкіндігі шектеулі азаматтардың денсаулығын қорғау атты әлеуметтік жоба жүргізуде. Осы аталған жоба барысында мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ақпарат көмек беру тармағы бар екен. Осы аталған қордың директоры Алма Сапарқызы Қанатбаева медицина саласындағы мамандығын болғандықтан маған қолқа салды. Қазақ тілінде осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ақпараттық бағдарлама беру керек еді соған. Мен өз деңгейімде өз компетенция соған көмек беруді уәде еткенмін. Енді өзіңіз айта кеткеніңіздей, сіздің мақсатыңыз осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ақпараттық көмек беру дедіңіз. Енді осыған толығырақ тоқтап кетсеңіз. Қазір енді өздеріңіз білесіздер, мүмкіндігі шектеулі жандар елімізде, республикамызда бар. Енді негізі республика, Қазақстан республикасы осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, мүгедектерге арнап Қазақстан республикасының мүгедектерді әлеуметтік қорғау туралы Қазақстан республикасының 2005-10 сәуірде нөмірі 39 заңы бар. Осы заң шыққаннан бері енді әртүрлі халықтың арасында мүмкіндігі шектеулі заңда азаматтардың сұрақтар туындайды. Осы сол заң шыққаннан бері бұл заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілуде мына парламентте отырған депутаттар арқылы. Осы заңды соңғы рет редакцияланды 11 шілде 2020 жылы. Осы заңда барлық мүгедектерге мүмкіндігі шектеулі азаматқа арналған қандай сұрақтарды толық қамтылған тараулармен. Біріншіден осы заңды енді бәрі қазір ақпараттық технология көп таныстарда болуы мүмкін, бірақ қазақ тілінде өз осы заңнан үзінділер беріп, сол заңның баптарын көрсете отырып, өз білгенін ақпарат бергім келеді. Енді осы мүмкіндігі шектеулі балалардың құқықтарына тоқталсақ, жалпы қаншалықты қорғалып жатыр? Жалпы заңда көрсетілген онда балаларды және ересектерге де арналған осы заңмен қорғалған. Заңды мысалға осы заңда Қазақстан республикасының мүгедектердің әлеуметтік қорғау саласында мемлекеттік саясаты бар. Бұл заңда атап көрсетілген. Ол біріншіден мүгедектіктің алдын алуға, екіншіден мүгедектерді әлеуметтік қорғауға, соның ішінде оңалтуға деп атап көрсетілген. Және мүгедектердің қоғам мен етене араласуына бағытталған. Бұл заңның баптары бар. Жаңағы айтқандай таныс еместер болса, ол тауып қарауына болады. Мысалы, Қазақстан республикасында осы мүмкіндігі шектеулі азаматтар әлеуметтік қорғау саласында саясат жүргізу, саясаттың принциптері бар. Бұл заңда көрсетілген. Оны атап өтсек, бұл заңдылық, біріншіден ізгілік, адам құқықтарының сақталуы. Екіншіден әлеуметтік қорғауға кепілдік берілуі, медициналық, әлеуметтік және кәсіптік оңалтуға қол жетімділікті қамтамасыз ету. Негізінен мүгедектік алғаннан кейін кейбір көп азаматтар үйінде отырып қалады, жұмыс таба алмайды. Осы заңда мына танымағанда айтқандай қол жетімділікті қамтамасыз ету заңда көрсетілген. Әрі қарай мүгедектердің денсаулығын сақтауға, білім алуға және қызмет түрін, соның ішінде еңбек қызмет түрін еркін таңдауға деген. Басқа азаматтармен қатар қол жеткізу мен тең құқылы болуы бұл заңда көрсетілген. Мүмкіндігі шектеулі азамат өзінің жаңағы білім деңгейінде алған
мамандығы бойынша қызмет етем десе, оған дайларан жол ашық деген сөз, заңда көрсетілген. Осы заңды тармақтан пайдаланып, жұмыс берушіге көрсетіп, нетуге, талап бетуге болады деген сөз. Әр қараймыса, мемлекет органдардың мүгедектерін құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау жөнінде функциялар жүзеге асыратын қоғамдық бірлестіктермен және өзге де ұйымдармен өзара қимыл іс жасауы деп көрсетілген. Демек осы аталған береке даму, әлеуметтік экономикалық даму қоры осы заңда көрсетілген мына 4-ші тармақта заңда пайдаланып, соған өзара іс қимыл жасауға бірігіп жұмыс жасап жатыр деген сөз. Келесі мысалы мүгедектің белгісі бойынша ешкімді кемсітуге болмайды. Бұл мүгедектікке байланысты кемсітуге тыйым салу принциптері негізінде жүргізіледі. 5-ші пункті көрсетілгенде жаңағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарда ешкімнің кемсітуге және басқа да тыйым салуға құқы жоқ деген сөз. Бұл заңда атап принцип, заңның принципінде Қазақстан толық көрсетілген. Мен енді өзім медицина саласының маманы болғандықтан денсаулық сақтау саласын осыған байланысты кейбір баптарды өз бетінен қысқаша болса да түсіндіріп кеткім келеді. Мархабат. Мысалға 8-ші бабында осы аталған заңның денсаулық сақтау саласында өкілетті органның құзыреті, біздің жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің құзыреттері көрсетілген. Ол біріншіден халықты саламатты өмір салтын қалыптастыру, мүгедектіктің алдын алу саласындағы бір тұтас мемлекеттік саясатты жүргізеді. Мүгедектіктің алдын алу деп қалай, мысалы ол көп сөз емес, мысалы айтқанда азаматтарға, халыққа түсіндіру, қандай жағдайда мүгедектікке алып келетін, оны медицина саласының мамандары жүргізеді. Ақпараттық нелермен айтып отыр, мен өз бабымнан қосатыным, мысалға бір ғана бағдарым, жүктілік кезінде мүгедектіктің алдын алу мақсатында оларға жүргізілетін бағдарламалар бар. Мысалы, жүктілікке халыққа айтылады, жүктілікке ерте уақытында 12 аптаға дейін есепке тұру. Ол соның өзі басталады. Сол кезде тексерулер болатын, ультрадыбыстық тексерулер. Сол қазіргі заманның техникасы жетілдірген сондай, сол апта түсі білікті маман, өзіңіз маман іштегі нәрестенің, ұрықтың алдын ала не болып жаңағы туа біткен ақаумен өмірге келу мүмкіндігін 80-90%-ке дейін айтып бере алады. Осы айтылған мамандардың несін жаңағы ұсынымын орындау керек деген сөз ғой. Кейбір жағдайлар болады, оны біліп тұрады, мысалы, осындай-осындай ақау болуы мүмкін балада ұрықта деп. Өмірге дұрыс бала келмеуі мүмкін дегенмен өзінің несі бар, уақыты соған дейін кеңес береді үзуге. Кейбір азаматтар енді Алланың бергені, біз енді өмірге келем деп, ондай жағдайлар болады. Бірақ енді алдын ала белгілі болады ондай. Оның өзінде мысалы алдын алу мүгедектіктің алдын алуға бағытталған шаралардың біреуі деп есептеймін. Сосын біздің министрлік аурулардың диагностикалау, емдеу және оңалту хаттамаларын айқындайды. Бұл деген сөз мүгедектікті болдырмау үшін қандай іс-шаралар жүргізу керек және мүгедектікке ұшыраған жағдайда, мүмкіндігі шектелген жағдайда оларды оңалту, бұрынғы жағдайына жақсарту және сол қалыпта немесе одан ары асқындырмай ұстап қалу деген бағытты білдіреді. Осы заңда, мына 8-ші бапта атап көрсетілген, мысалы мүгедектерді оңалтудың жеке бағдарламасы, медициналық бөлігін әзірлейді біздің министрлік және оны орындалуын жүзеге асырады. Жаңа айтылғанда мүгедектік мүмкіндігі шектеулі азаматтар өзінің әлеуметтік органдарын бірігіп, сонда мүгедек жеке бағдарламасын медициналық көрсетіледі, соны орындау арқылы ол одан әрі мүгедектігін денсаулығын жақсартуға, оңалтуға пайдасы тиеді деген сөз. Бұл жаңағы уәкілетті органның бағдарламасында бар. Сонымен қатар медициналық әлеуметтік сараптама саласындағы мамандарды кәсіптік даярлауды және қайта даярлауды қамтамасыз етеді. Бұл алдымызда тағы да айта кетем, медициналық әлеуметтік сараптама деген сөз
азаматтар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар, жаңа айтып отыр, мүмкіндігі алмаған, тобын алмағандар деген. Солардың ол орнететін, тағайындайтын, соны анықтайтын орган, медициналық әлеуметтік сараптама орталығы. Және сонымен қатар осы заңда Қазақстан Республикасының өзге де заңдарында Қазақстан Республикасы президентінің және Қазақстан Республикасы үкіметінің актілерінде көзделген өзге де өкілеттіктерді біздің министерство бірге жүзеге асырады. Осы бағытта жұмыс жасайды. Жалпы енді сол мүгедектікке тоқталсақ, осы мүгедектікті ала алмай жүрген адамдар өте көп. Соларға қалай алуға болады, кеңесіңіз болса? Бұл енді бәрі де заңда көрсетілген. Нені мүгедек деген жаңа мүмкіндігі шектеулілігін анықтау үшін ол жаңа айтқандай медицина әлеуметтік сараптама орталығы бар. Онда арнаулы маман дәрігерлер бар. Негізінде тұрғылықты халық ондай сұрақтары болса, біріншіден өзі тұратын жердегі емхана. Емханаға медицина мамандарына барып көріну керек, ең бірінші. Ол кісілер жаңа қарағаннан кейін осы мүмкіндік шектеулі денесінде бар ма жоқ па соған байланысты қарайды жаңаға. Оның бірақ анықта нені тағайындамайды, мүгедектікті тағайындайтын орын емес емхана. Бірақ соған барылады, ол әрбір емханада медицина орталығында дәрігерлік кеңес беру комиссиясы бар. Соған ұсынылады. Ол жерде отырғанда маман дәрігерлер сол кісілердің шешімімен заңға аясында ол кісілердің құжаты әзірленеді. Құжаты әзірленеді де жаңағы медициналық әлеуметтік сараптама орталығына жолданады. Содан кейін барып шешеді. Жобамен қанша уақыт аралығында болды? Бұл жаңа ауру ненің түріне байланысты, мысалға жаңағы диагнозына байланысты, уақыттың өтуіне байланысты, туа пайда болған зат па, әлде артынан жаңағы өндірісте алған жарақат және басқа да болды ма, соған байланысты қажетті құжаттар дайындалады. Рентген, басқа да денсаулық жағдайын бүкіл бәрі дайындалады. Соның бәрін сараптама орталығында бәрін салыстырып отырып анықтайды. Не мүмкіндігі шектеулі ме, қанша, қандай топқа жатқызады, соның бәрін анықтайды. Түсінікті. Жалпы енді мүмкіндігі шектеулі балаларын тәрбиелеп отырған ата аналар бар. Сондай ата аналарға айтар кеңесіңіз болса? Әрине, біріншіден бұл ата аналар мүмкіндігі шектеулі жандарды, балаларды тәрбиелеп отыр. Оларға әрине көп рахмет, бұл оңай жұмыс емес. Өз баласы болғандықтан оның барлық көмегін аямайды деп ойлаймын. Осы бағдарлама аясында 13-ші қараша күні осында ашық не өткіздім. Ол кезде мен мүгедек балаларды тәрбиелеп отқан ата-аналарға арнап олардың күтім, медициналық күтім жасау керек, қалай күту керек, соларды тоқталып өттім. Оларға айтатыным, негізінде бала ата-анаға ең бірінші қасында отыратын жақын жаны болғандықтан мүгедек балаға дұрыс қарайды ғой. Оның көңіл күйін көтеріп, ол баланың әрі қарай тез оңалып кетуіне ата-ананың пейілі, жақсы ниеті бәрі дұрыс болу керек біріншіден. Қалғандарына медицина басқа сұрақтар бойынша кеңес беріледі ол өз тарапынан. Сіздің жалпы енді өзіңізге оралсақ, өзіңіздің қызмет жолыңыз туралы айтып кетсеңіз. Мен Ақтөбе мемлекеттік медицина институтын 1987 жылы бітірдім. Педиатрия және бала хирургиясы бойынша. 30 жылдан астам қызмет етіп келемін. Денсаулық сақтауды ұйымдастыру саласында жұмыс жасадым ауданда, Шалқар ауданында. Бас дәрігердің емдеу алдын алу ісі жөніндегі орынбасары болып ұйымдастыру саласында. Сол кездерден бастап мен осы мүмкіндігі шектеулі жандармен араласып не істеп келемін. Өзім де жаңа көмектестім, хирург болып жұмыс жасадым. Оның да мүгедектікке сараптама орталығына жолдау, қағаз толтыру, қағаздарды қолымнан көргенмін. Және дәрігерлік кеңес беру комиссиясында
басқардым, онда да жұмыс жасадым. Өте керемет, сұхбатыңызға рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз өзімнің мәресіне жетті. Сіздермен келесі сейсенбі күні сағат 7:30-да қайта қауышатын боламыз. Сау болыңыздар.